Бұдан былай жүргізуші куәлігін автомектепке бармай алуға болады. Ал көліктің төлқұжаты жоғалса, тексеруден екінші қайтара өтудің қажеті жоқ. Ішкі істер министрлігінің өкілдері сәуірден бастап төлқұжат пен жеке куәлікті екі тәулік ішінде алуға болатынын айтады. Әріптесім Асқарбек Қазанғап рет-ретімен баяндасын. Жүргізуші куәлігін алуға бел болғандар бірінші кезекте автомектептердің көмегіне жүгінетін. 90 күн бойына теориялық білім алып, тек содан кейін емтихан тапсыратын. Сәуірдің бірінен бастап күшіне енетін жаңа жүйе бойынша енді әркім өз бетімен дайындалуға, автомектепті айналып өтіп, бірден емтиханға келуіне құқығы бар. Бірақ бұл өзгеріс А санатындағы мотоцикл мен Б санатындағы жеңіл көліктерге ғана қатысты. Қазір жол қозғалысы туралы ережелер ғаламторда жетіп артылады. Егер көлік жүргізе алсаңыз, теориялық білімнен ғана емтихан тапсырасыз. Арнайы халыққа қызмет көрсету орталығында көліктер мен мотоциклдер бар. Сыннан сүрінбей өтсеңіз, сізге куәлік беріледі. Темір тұлпар тізгіндегендерге жағымды жаңалық. Енді жүргізуші куәлігінің мерзімі аяқталғанда емтихан тапсыруға міндеттелмейді. Мәжіліс талқыға салған бастама мақұлданса, жолда жүру ережесін қайтадан тапсыру деген бап алынып тасталмақ. Айтқандай, көліксіз жүрген жұртшылыққа да ақпарат бар. Бұдан былай төлқұжат пен жеке куәлік 2-4 күннің ішінде берілетін болады, бірақ барлық қалада емес. Құжаттарды шығаратын өндірістік орталықтары бар Астана, Алматы, Ақтөбе, Шымкент қалаларында жедел тәртіпте құжат беру мерзімі 2 күнді құрайды. Облыс орталықтарында 4 тәуліктің ішінде беріле бастайды. Ішкі істер министрлігі сәуірден бастап ішкі тәртіпті күшейтуге кіріскендей, енді құзырлы органның қызметкерлеріне смартфондар мен планшетті қолдануға тыйым салынады. Басшылықтан бастап ғаламторға кіруге мүмкіндігі жоқ ұялы телефондарды қаласа да, қаламаса да қолдануы тиіс. Министрдің орынбасары Ерлан Тұрғынбаев қазірден бұл түзетудің ығына жығылғандай. Вы можете показать, как пример, вы каким пользуетесь? И у меня нету. Ну вот, мы видим, у вас показать его на самом деле. Я на совещание не беру всегда телефон. Ішкі істер министрлігі қолға алған бұл бастамалар қағаз басшылықтан арылтып, уақыт үнемдеуге септігін тигізуі тиіс. Мәселен, автомобильдің төлқұжаты жоғалса, бұдан былай көлікті қайтадан тексерістен өткізудің қажеті жоқ. Өтініш жасаса да жеткілікті. Сонымен қатар 42-тің бірінен бастап жүргізушілер айыппұлды кез келген халыққа қызмет көрсету орталығында төлей алады. Асқарбек Қазанғап, Ерлан Наурызбай, Ерзат Сайтхан, 24 KZ, Астана.